Дикий Арман деген лақабат пен танымал Арман Жумагелдиевтің қылмыстық тобының мүшелері 24 бейбіт тұрғынды ұрлап, күштеп ұстаған. Бұл туралы арнайы прокурорлар қызметінің басшысы Ризабек Ожаров мәлімдеді. Арнайы прокурорлар қызметі басшысының айтуынша, бүгінде ұйымдасқан қылмыстық топтың 18 мүшесі ұсталды. 21 адамның өлтіру, ұрлық, тонау бойынша соттылығы бар. Олардың арасында Дикий Арман деген лақапатпен танымал Арман Жумагелдиев пен оның тобының мүшелері бар. Мен бұл айыпталушыға жеке тоқталамын. Оның қарулы адамдары кездейсоқ өтіп бара жатқан адамдардың арасынан 24 бейбіт тұрғынды ұрлап, күштеп ұстады. Оларды алдымен бір жерден екінші жерге апарып, ұрып соғып, нәтижесінде бір адам қаза тапты. Сонымен қатар, қарашылар бұған дейін 12-ші қалалық ауруханада қатты соққыға жығылған полицейдің қызметі қаруын талап еткен деді Ризабек Ожаров. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында. Оның айтуынша, аталған факт бойынша қылмыстық істер келіп жатыр. Әлеуметтік желілерде Жумагелдиев босатылды немесе белгісі жаққа жеткізілді деген түрлі болжамдар мен жалған ақпараттар таралып жатыр. Іс қосымша тергеу үшін арнайы прокурорларға жіберілді. Біз оны ұлттық қауіпсіздік комитетінің уақытша ұстау изоляторына ауыстырдық. Ол сонда қамауда отыр деп қосты арнайы прокурорлар қызметінің басшысы. Осы жаңалық төңірегінде. Қаңтар қасіреті кезінде ұсталған Арман Жумагелдиевке қатысты қазір бірінші қылмыстық іс жүргізіліп жатыр. Оның адвокаты Евгений Яворскийдің айтуынша, Дикий Арманның ісі бойынша Кәрім Мәсімовтің бұрынғы орынбасары Дәулет Ерғожинді тергеліп жатыр. Арман Жумагелдиевтің ісі билікті күшпен басып алу бабымен қаралуда. Бұл баппен ұлттық қауіпсіздік комитеті басшысының бұрынғы орынбасары Дәулет Ерғожинді тексеріліп жатқанын айта кетейік. Арман Жумагелдиевтің де Дәулет Ерғожиннің де бір іс бойынша тергеліп жатқанына қарағанда, оларды байланыстырмақ сияқты. Қылмыстық іске өте құпия белгісі берілгендіктен қолым байлауды. Бар ақпаратты көпшілікпен бөлісе алмай отырмын деп жазады Евгений Яворский. Оның айтуынша, қоғам қайта мұндай даулы істердің мән-жайын біліп, жан-жақты танысқаны дұрыс. Еске салар болсақ, 7-ші қаңтар күні Арман Жумагелдиев, ал 13-ші қаңтар күні Кәрім Мәсімовтің бұрынғы орынбасарлары Әнуар Садықұлов пен Дәулет Ерғожин қолға түсті. Олар билікті күшпен басып алуға және лауазымдық өкілеттерін асыра пайдалануға бағытталған іс-әрекеттері бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулер басталған еді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.